12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде маман кеңесі бағдарламасы. Бүгінгі студиямыздың қонағымен танысып болыңыздар. Софи Мед клиникасының эпидемиолог дәрігері Орникешев Қайрат Нұрниязұлы. Қайрат Нұрниязұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қазір енді өзіңіз білесіз, Маңғыстау облысы қызыл аймақта эпидемиологиялық ахуал тұрақсыз болып отыр. Осыған байланысты Софи Мед клиникасында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Алғашқы сұрақты осыдан бастасақ. Саламатсыз ба? Рахмет сұрағыңызға. Біздің Софи Мед емханамызда осы 2022 жылы январ айынан бастап омикрон штамы кірген айқын көрсетті. Бізде осы январ айынан бастап бүгінгі күнге дейін 274 коронавирус тіркелді. Оның жетеуі стационар ауруханада емделді, қалғандары амбулаториялық деңгейде емделіп жатыр. Сонымен орта 270 коронавирустың 440 контактнилары да бар. Оның барлығымен біз жұмыстанып, ауруды арырай тасымалдамаудың алдын алып, үйде карантин ережелерін сақтап емдеп жатырмыз. Біздің Софи Мед емханамызда 4 мобильный бригадамыз бар. Осы коронавируспен айналысып жатқан бір ситуационный центр, және де 4 колл-центрлеріміз бар. Таңғы сағат 8-ден кешкі сағат 8-ге дейін олар телефондар қосулы, байланыстамыз. Вызып шақырса, аурудың алдын алу үшін біздің мобильный бригадамыз барып, қарап, дәрігерлеріміз қызмет етіп жатыр. Рахмет. Келесі сұраққа көрсек, енді сіздердің емханаларыңызда вакцинация және ревакцинация жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр, осыған тоқталсақ. Біздің бастық медицина-санитарлық көмек көрсету орталығы Софи Мед емханамызда осы вакцинацияға үлкен уақытымызды көп бөліп жатырмыз. Біздің 23 участковый службамыз әрбір медсестраға, дәрігерлерге сосын задание беріп тастағанбыз. Ауыл аралау кезінде барлық үйлерге кіріп, жаңағы вакцинацияға шақыру жұмыстары, жадынамалар таратып, өзіміздің территорияда тұрған жаңағы қарттар үйі бар, балалар үйлері бар, колледждер бар, нелердің барлығына шақыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қарамағымыздағы жаңағы медорганизациялар бар, СЕС, облздрав, инфекционный барлық нелер медициналық ұйымдарды барлығын осы ревакцинацияға шақырып жұмыстар жүргізіп жатыр. Қазірге дейін біздің Софи Медте бірінші компонентте 14500 адам егілсе, екінші компонент 13600 адамды егілді. Ревакцинацияға 1900 адамды егілді. Оның ішінде 350 метроботник егілген. Рахмет. Жалпы екпенің пайдасы жөнінде айтып өтіңізші тұрғындар үшін. Екпенің пайдасы осы аурудың алдын алу бірден бір жолы вакцинация. Вакцинацияланбасақ қазір инфекционный модульный жаңағы коронавируспен ауырып жатқан науқастар, ауыр жағдайда түсіп жатқан науқастардың көбісін эпидрасследование жүргізгенде көбісі вакцина алмаған. Вакцинаның жеңіл түрде, жаңағы ковидтің жеңіл түрде өтуін қаласаңыздар, осы вакцинациялауға шақырамын сіздерді. Рахмет. Келесі сұраққа тоқталсақ, енді омикрон штамына тоқталайықшы. Бұл дельта штамынан айырмашылығы қандай және қауіптілігін белгілерін айтып өтсеңіз. Енді дельта штамынан омикронның айырмашылығы өздеріңізді көріп отырсыздар. Осы 40 келген жылы январ айынан омикронның жылдамдығы өте қатты жоғары. Дельта видіне қарағанда дельта штамбарады 7-8 есе жылдам екенін көрсетіп жатыр. Оның ерекшелігі, мысалы, дельта штамда ауырған науқастарда клиникалық белгілері 6-7 күндері білдіріп, жаңағыдай симптомдар шығып, жаңағыдай дәм сезу, иіс сезуінен айырылса, ал омикронда дәм сезу, иіс сезуді ондай білдірмейді қатты. Температура болады, көздің ауруы, бастың ауруы, балаларда іштің өтуі, құсуы, сондай белгілер айқындалады. Сосын бұл жылдамдығына байланысты клиникалық белгілер жылдам басталады. Үшінші күннен уже білдіре бастайды. Рахмет. Енді келесі сұраққа тоқталсақ, енді Pfizer вакцинасы жөнінде айтып өтейікші, бұл қандай континенттегі адамдарға салынып жатыр және сіздің емханаңызда бұл жұмыстар қалай атқарылуда? Pfizer вакцинациясы бізде қазіргі таңда Софи Медте жеткілікті. Pfizer-ге егілуге жататын контингенттер подростковый возраст 12 жастан
18-ге дейінгі балалар, сосын жүкті әйелдер, 16-37 неделі асында. И после лактация, да, роддомнан шыққаннан кейін, 42 күннен кейін, жаңағы емізулі әйелдер вакцинация егілуге жатады. Ал ревакцинацияға, Pfizer-ге ревакцинацияға егілуші контингенттерге медработниктер 60 жастан жоғары, жаңа беременный кормящийлер ревакцинацияға жатады. Келесі сұраққа көрсек, енді сіздердің тарапыңыздан COVID-19 коронавирус инфекциясының алдын алуға байланысты қандай профилактикалық іс-шаралар жүргізіп жатсыздар? Енді біздер осы вакцинация басталғалы, жаңа айтып кеткенде, участковый служба әрбір дом үй аралап, квартира-квартира аралап, осы вакцинацияға шақырып, әсіресе 60-тан жоғары адамдарды, диспансерлік бақылауда тұрған адамдарды міндетті түрде вакцинацияға шақырып жатырмыз. Сонымен отыр бізде психолог дәрігерлері, зож дәрігерлері бәріміз бірігіп, жаңа мекемелерге, колледждерге барып, мектептерге барып, отказник балалардың ата-аналарымен сөйлесіп, бетпе-бет түсіндірме жұмыстарын жүргізіп келе жатырмыз. Рахмет. Енді өзіңіз дәрігер эпидемиолог маманы ретінде Маңғыстау облысы тұрғындарына айтар кеңесіңіз болса, індеттің алдын алуға қатысты. Енді Маңғыстау халқына айтарым, бұл індетті бәріміз көрдік, 2019-дан басталды. Бұл індеттің алдын алуы тек қана вакцинация, арақашықты сақтап, адамдар көп шоғырланатын жерде жүрмей, той-томалақты кішкене азайтып, толық курс вакцинация егілуіміз қажет. Қайрат Нұрниязұлы, ақпаратыңызға, кеңесіңізге көп рахмет, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Құрметті телекөрермендер, маман кеңесі бағдарламасын осымен аяқтаймыз. Аман саулықта жүздесейік.